кейбір химия есептері оңай шығарылады. Бірақ кейбір есептер бар, шығарылуы қиын, түсініксіз берілгені, түсініксіз есептің не сұрап тұрғаны түсініксіз, сондай болуы мүмкін. Сондай есептердің бірі ол артық берілген реагентке қатысты есептер. Бүгінгі сабақта біз осы типке қатысты есептерді шығарып үйренеміз, және осы видео сабақтан кейін сендер осындай есептерді өз беттеріңше шығара аласыңдар деген үміттемін. Енді химияға көшпес бұрын қарапайым өмірден мысал қарастырып көрейік. Хот-дог. Хот-дог деген білесіңдер ма? Я, хот-дог дегеніміз ол шұжық пен наннан тұратын тамақтың түрі. Яғни суреті көрсетілген. Бір хот-дог жасау үшін бізге керек бір шұжық және екі тілім нан. Осы ингредиентті пайдалану арқылы біз бір хот-дог жасай аламыз. Мысалға айтайық. Мен үйге қонақ шақырайын деп жатырмын, және қонақтарға мен хот-дог пісіріп бергім келеді. Яғни хот-дог дайындап бергім келеді. Менің тоңазытқышымда 5 шұжық бар екен, және 8 тілім нан бар екен. Мен 8 тілім нанды 4-ке бөліп қойдым, себебі әрбір хот-догқа 2 тілім нан сәйкес келеді. Осы ингредиенттің барлығын пайдалану арқылы мен неше хот-дог жасай аламын? Мен 4 хот-дог жасай аламын, бірақ 1 шұжық менде артық қалады. Бұл көрініп тұр, себебі біз қарапайым рецептке қарап тұрып, яғни осы тамақты жасаудың ингредиенттерінің санына қарап тұрып, бір шұжықтың артық қалғанын анық көріп тұрмыз. Бұл артық қалған затты біз артық реагент деп атаймыз. Яғни химиялық реакция жүргізген кезде де кейде реагенттердің біреуі немесе екеуі артық қалуы мүмкін. Бірақ химиялық реакциялар шұжықпен салыстырғанда, хот-догпен салыстырғанда әлдеқайда күрделірек. Яғни біз көзімізбен қарап тұрып, мына реагент артық, мына реагент артық емес деп айта алмаймыз. Сондықтан да сендер осы қарапайым мысалды түсінген болсыңдар, онда химиялық реакцияның мысалын қарастырайық. Мысалы, 3 моль калий гидроксиді мен 2,25 моль хлорсутек әрекеттескенде түзілген тұздың зат мөлшерін анықта, артық қалған реагентті тап дейді. Қайтадан, бұл жерде артық қалған реагентті табу үшін біз не әрекеттесіп жатыр, қандай өнімдер түзіліп жатыр, соны біліп алуымыз керек. Ол үшін калий OH пен H хлордың молекулалық формуласын жазып аламыз, және олар әрекеттескен кезде не түзілетіндігін анықтап, өнімдерді жазамыз. Бұл бізде нейтрализация реакциясы, түзіледі тұз және су. Осы нейтрализация реакциясын теңестіргеннен кейін қарап шықсақ, бізде бұл реакция теңестіруді қажет етпейді екен. Яғни, әрбір затқа сәйкес келетін зат мөлшері ол 1 моль. 1 моль калий OH, 1 моль H хлор, 1 моль калий хлор және 1 моль H2O. Ал есепте не берілген? Есепте берілген бізде 3 моль калий гидроксиді және 2,25 моль хлор сутек. Бұл жерден біз бірден көріп тұрмыз. Калий OH пен H хлор әрекеттесу үшін 1 мольге 1 моль сәйкес келу керек. Бірақ есепте олай емес. Есепте хлор сутектің моль саны төмен, ал калий гидроксидінің моль саны жоғары. Сол себепті өнімдердің моль санын анықтау үшін біз реагенттердің ішіндегі ең аз моль санды алуымыз керек. Яғни, ең аз болып есептелетін ол бізде хлорсутектің моль саны. Сол себепті 2,25 моль хлорсутекпен әрекеттесетін калий OH-тың шамасы да 2,25 моль болу керек. Себебі олар тең болу керек. Егер де реагенттердің зат мөлшері 2,25 моль болып тұрса, өнімдердің де зат мөлшері 2,25 моль болу керек. Бұл сандарды біз қайдан алып тұрмыз? Бұлардың бір-біріне тең екендігін біз қайдан біліп тұрмыз? Оны біз реакциядан көріп тұрмыз. Реакцияда бәрі 1-1-1-1 моль деп келіп тұр ғой. Сол себепті біз 1 деген санды 2,25 деген санға ауыстыратын болсақ, ондағы басқалардың да алдындағы коэффициентін немесе зат мөлшерін 2,25 деген санға ауыстыруымыз керек. Сөйтіп, артық қалған затты анықтағымыз келсе, онда біз біріншіден біліп алдық, ол калий гидроксиді екен артық болатын. Калий гидроксидің қанша артық деген сұраққа жауап бергіміз келсе, 3 мольден 2,25 мольді алып тастаймыз. Сонда бізде қалады 0,75 моль калий OH артық қалды. Мынадай есеп берілген. 6,13 грамм азот қышқылы мен 2 грамм натрий гидроксиді әрекеттескенде түзілген тұздың зат мөлшерін тап, артық реагентті анықта. Кейде есеп айтпайды артық реагент деген сөзді. Есеп
өзі осылай беріп тұрады, мына соңғы сөйлем артық регент анықта деген сөйлем келмейді. Бірақ сендер өздерің білу керексіңдер, бұл есептің ішінде артық регент бар ма жоқ па, оны қалай білесіңдер. Егер де есептің ішінде екі регент берілсе, екі регенттің екеуінің де массасы берілсе, онда екеуінің біреуі артық деген сөз. Себебі әдетте есеп берген кезде реагенттің біреуінің ғана массасын береді. Бірақ кейде екі масса, екі реагенттің де екеуінің де массасы, немесе екеуінің де көлемі, немесе екеуінің де зат мөлшерін беріп тұрса, ол көп жағдайда біреуі артық деген сөз. Мысалға, біздің жағдайымызда азот қышқылының да массасын беріп тұр, натрий гидроксидінің да массасын беріп тұр. Осы жерде біз анықтауымыз керек, қайсы артық берілген, қайсы кем берілген. Ол үшін не істейміз? Әрине, ол үшін есептің реакциясын жазамыз. H2O қосылған натрий OH түзіледі натрий NOH и H2O. Осы жерде бізге натрий NOH-тың массасын табу керек. X грамм. Натрий OH-тың 2 грамм деген массасын жоғары жағына жазып қойдық. H2O-тың 6,3, 6,3 деген грамм массасын жоғары жаққа жазып қойдық. Төменгі жақтағы сандар қайдан шықты? Ол әрбір форма, әрбір химиялық қосылысқа сәйкес келетін молекулалық массалары. Ол түсінікті. Енді X деген затты біз пропорция арқылы табаламыз. Бірақ пропорцияны қолданған кезде біздің пропорцияда 4 қана шама болу керек. Ал біздің реакцияда қазіргі кезде 6 шама тұр. Сондықтан біз білмейміз, 6-таудың қай 4-теуі біздің есептеуге алыну керек. Біз 6,13 пен 63-ті қолдану керекпіз ба? Әлде 2 мен 40 деген санды қолдану керекпіз ба? Оны білмейміз. Оны анықтау үшін біз ең алдымен артық берілген реагентті анықтап алуымыз керек. Ол үшін есепке қарап, барлық қосылыстардың моль сандарын есептеп шығайық. Яғни H2O-тың шамасы 1 моль, натрий OH-тың шамасы 1 моль, натрий NO3-тің шамасы 1 моль, ани H2O-ның шамасы 1 мольге тең. Олардың барлығы реакцияда 1-1 мольден қатысып тұр. Енді реагенттердің молін массалары бойынша анықтаймыз. Егер де біз азот қышқылының моль зат мөлшерін анықтағымыз келсе, оның массасын MR-ге бөлеміз. Дәл сол сияқты натрий OH-тың моль санын анықтағымыз келсе, оның массасын MR-ге бөлеміз. Ал бізде тұздың моль шамасы белгісіз. Осы жерде есептеу жүргізетін болсақ, реакцияға қатысып тұрған азот қышқылы 0,1 моль, реакцияға қатысып тұрған натрий OH 0,5 моль. Осы мольдерін тапқаннан кейін біз анық көріп тұрмыз. Қай реакция кем берілген? Қай реагент кем берілген? Қай реагент артық берілген? Яғни бізде артық берілген реагент ол H2O болып есептеледі. Себебі 0,1 дегеніміз 0,05-пен салыстырғанда 2 есе көп. Осы жерде кем берілген реагентті өзіміздің әрі қарай есептеуімізге қолданатын боламыз. Яғни 0,05 моль натрий OH-қа сәйкестендіргіміз келсе, басқа заттардың де мольдерін 0,05 моль деп аламыз. Яғни H2O-тың де моль саны 0,05 болу керек, натрий OH-тың де 0,05 болу керек. Сәйкесінше біздің өнімнің тұздың да моль шамасы 0,05 болу керек. Осы жерде есептің беріп тұрған екі сұрағына жауапты бірден табуға болады. Яғни тұздың зат мөлшерін тап деп тұр. Тұздың зат мөлшерін таптық, ол 0,05 моль. Артық реагентті анықта дейді. Артық реагентті анықтадық, ол H2O. H2O-тың қанша ол артық? H2O-тың 0,05 моль зат мөлшері артық алынған екен. Келесі үшінші есеп. 66,2 грамм қорғасын нитраты мен 31,16 грамм натрий сульфиді әрекеттескенде түзілген тұнбаның массасын тап, артық реагентті анықта. Қайтадан, яғни мына жерде бізде 2 реагент беріліп тұр, екеуінің біреуі артық берілген. Ол үшін не істейміз? Ең алдымен реакцияны жазамыз. Плюмбум нитраты қосылған натрий сульфиді, түзіледі плюмбум сульфаты, плюмбум сульфиді және натрий нитраты. Есептің берілгені бойынша 62,2, 31,16 деген массаларды реакцияның жоғары жағына жазып қоямыз. Және тұмбаның массасын тап дегендіктен тұмбаның үстіне X грамм деп жазамыз. Астындағы шамалар ол осы қосылыстарға сәйкес келетін молекулалық массалар. Қайтадан X-ті табу үшін біз пропорцияны пайдаланып есептеуіміз керек. Бірақ бізде 2 реагент берілгендіктен пропорцияны
шығару кезінде қай реагентті пайдалануымыз керек? Бірінші реагентті пайдалануымыз керек па, әлде екінші реагентті пайдалануымыз керек па? Бұл жерде біз кем алынған реагентті пайдалануымыз керек. Бірақ біз мына сандарға қарап тұрып, қайсы кем алынғандығын, қайсы артық алынғандығын бірден айта алмаймыз. Оны айту үшін біз ең алдымен зат мөлшерін, яғни молын анықтауымыз керек. Ол үшін бірінші жай ғана реакцияға қарап, реакцияға қанша моль заттар қатысып тұрғанын анықтайық. Плюмбум-НН3-тің 1 молі қатысып тұр, натрий сульфидінің 1 молі қатысып тұр, плюмбум-С-тің 1 молі түзіліп жатыр, және 2 моль натрий нитраты түзіліп жатыр. Зат мөлшерінің формуласы бойынша анықтайтын болсақ, массы бөлін, кішкентай М бөлінген үлкен М, яғни плюмбум-НН3 үшін зат мөлшері 0,12 мольге тең, ал натрий сульфиді үшін зат мөлшері 0,14-ке тең. Тұздың зат мөлшері бізге әлі белгісіз. Егер де екі реагенттің зат мөлшерлерін салыстыратын болсақ, біз көріп тұрмыз. Плюмбум NO3 кем мөлшерде алынған, натрий сульфиді артық мөлшерде алынған. Яғни біздің әрі қарай есептеуіміз кем мөлшерде алынған реагент бойынша орындалу керек. 0,12 деген мольді өзіміздің есептеуіміз үшін пайдаланатын болсақ, онда басқа қалған заттардың моль сандарында осымен теңестіруіміз керек. Яғни натрий сульфидінің де моль саны 0,12 болу керек, сәйкесінше түзілетін өнімнің моль саны 0,12 болу керек. Өнімнің зат мөлшерін тапқаннан кейін өнімнің массасын оңай есептей аламыз. Яғни 0,12 мольді плюмбум S-тің MR-ні көбейтсек, бізде шығады 34,4 грамм тұмба. Ал артық реагент ол бізде натрий сульфиді. Натрий сульфидінің 0,12 молін біз реакция үшін пайдаландық, яғни басқа 0,12 молі бізде артық қалды деген сөз. Тағы да бір есеп шығарып көрейік. 11,16 грамм күміс оксиді мен 25% 63 грамм азот қышқыл ерітіндісі әрекеттескенде түзілген тұздың массасын тап, артық реагентті анықта. Так, бұл есеп сәл күрделілеу, неге? Себебі бізге ерітінді берілген. Осыған дейінгі есептерде біз ерітінді болмаған еді. Азот қышқылы ерітіндісіндегі тек қана азот қышқылының массасын анықтау үшін біз мына формуланы есептейміз, яғни 63 граммның 25% есептесек, бізде 15,75 грамм болады. Яғни бұл 15,75 грамм дегеніміз азот қышқылының өзіне ғана сәйкес келетін масса, яғни ерітіндісінің массасы емес. Бұл маңызды. Реакцияны орындайық. Күміс оксиді қосылған HNO3 түзіледі күмістің нитраты және су. Бұл жерде қайтадан күміс оксидінің де массасы бар, азот қышқылының да массасы бар, екі реагенттің де массасы берілген және осы берілген шамаларды пайдалану арқылы біз күміс нитратының массасын анықтауымыз керек. Бірақ қайтадан біз именно қай реагентті пайдалану керек екендігін білмейміз. Қай реагенттің артық алынғандығын, қай реагенттің кем алынғандығын білмейміз. Сол себепті қайтадан зат мөлшерін есептеуді орындаймыз. Зат мөлшерін есептемес бұрын реакцияға мән береміз. Реакцияда әрбір қосылыстың қанша зат мөлшері берілген. Аргентум 2О-ның 1 молі, HNO3-тің 2 молі, аргентум NO3-тің 2 молі және судың 1 молі. Қарап тұрсаңдар, моль сандары әртүрлі. Енді есептің берілгені бойынша екі реагенттің зат мөлшерлерін анықтайық, яғни массаны олардың молекулалық массаларына бөлеміз. Сөйтіп есептейтін болсақ, біз көріп тұрмыз. Аргентум оксидіне сәйкес келетін зат мөлшері 0,05 моль, ал HNO3-ке сәйкес келетін зат мөлшері 0,25 моль. Осы екі мольді салыстыру арқылы біз көруіміз керек, қайсы кем алынған, қайсы артық алынған. Бірақ дегенмен оқушылар бір мән беретін жағдай. Мына жерде реакцияның астында мен моль жазған кезде жазып қойдым. Аргентум оксидінің 1 моліне 2 моль қышқыл сәйкес келеді. Яғни реакция дұрыс орындалу үшін қышқылдың моль саны 2 есе көп болу керек. Сол себепті мен мына жерде 0,05 моль аргентум оксидіне сәйкес қышқылдың молін 0,1 моль деп жаздым. Себебі біз оны 2 еселеп жазамыз. Дәл сол сияқты түзілген өнімнің молі де 2 еселену керек. Оның молі 0,1 моль болады. Осы жерде түзілген өнімнің, яғни тұздың массасын анықтағымыз келсе, жай ғана пайда болған моль санын
оның малярлық массасына көбейтеміз. Сөйтіп бізде 17 грамм тұз түзіледі. Ал артық қалған қышқылдың шамасын анықтау үшін біз 0,25-те 0,1-ді алып тастаймыз. Сөйтіп бізде 0,15 моль H2O3 артық қалады екен. Келесі мысал. 20% 2080 грамм барий хлориді ерітіндісімен, 30% 1420 грамм натрий сульфаты әрекеттескенде түзілген тұмбаның массасын тап, артық реагентті анықта. Қайтадан, мына жерде бізде 2% берілгендіктен, олар ерітінділер берілген деген мағынаны білдіреді. Енді, реакция жазбас бұрын, біз таза барий хлоридімен таза натрий сульфатының массаларын анықтауымыз керек. Яғни ерітіндінің ішіндегі тұздың массасы қанша. Ол үшін барий хлоридінің массасын 20%-ға көбейтіп 100%-ға бөлеміз. Бізде шығады 416, және натрий сульфатының 30% тапсақ 426 деген граммдар шығады. Екі реагенттің де массасын тауып алдық. Реакциясын жазайық. Реакция нәтижесінде бізде барий сульфаты және 2 натрий хлор түзіледі. Теңестіру үшін натрий хлорын алдына 2-ні қоямыз. Моль сандарын қарастыратын болсақ, реакцияға сәйкес 1 моль барий хлориді, 1 моль натрий сульфаты түзіледі, 1 моль барий сульфаты және 2 моль натрий хлориді. Есепте берілген массаларға қатысты зат мөлшерлерін есептейтін болсақ, онда массаны олардың мөріне бөлеміз. Сөйтіп бізде шығады 2 моль барий хлориді және 3 моль натрий сульфаты. Бұл жерде біз көріп тұрмыз, натрий сульфаты артық алынған екен. Сол себепті әрі қарай есептеуді біз барий хлоридінің моль санына сәйкестендіреміз. Барий хлориді 2 моль болғандықтан натрий сульфаты да 2 моль болу керек. Сөйтіп нәтижесінде 2 моль бізде тұз түзіледі. Осы жерде түзілген тұмбаның массасын анықтау үшін оның молекулалық массасын моль санына көбейтеміз. Сөйтіп бізде 466 грамм тұмба түзіледі. Ал артық қалған реагенттің шамасын анықтау үшін, яғни 3 моль натрий 2С4 алынған екен, оның 2 моль ғана реакцияға түседі, соответственно, оның 1 моль артық қалады екен. Енді осы тақырыпқа қатысты ұбытының бірнеше сұрақтарын қарастырайық. Мына мысалда 40 грамм мыс сульфаты бар ерітіндіге 16 грамм темір ұнтағын қосқанда түзілген мыстың массасы. Яғни қарап тұрсыңдар, мыс сульфатымен темір әрекеттесіп жатыр. Яғни ол екеуі де реагент және екеуінің де массасы берілген. Егер де екі реагенттің де массасы берілсе, біреуі артық берілген деген сөз. Соны қазір анықтаймыз. Ол үшін істейміз, реакция жазамыз. Купрум сульфаты темірмен әрекеттескен кезде бізде түзіледі купрум және феррум сульфаты. Купрум сульфатының үстіне 40 грамм деп жазамыз, феррумның үстіне 16 грамм деп жазамыз, себебі ол есепте берілген. Купрумның үстіне x грамм деп жазамыз, себебі оны есеп сұрап тұр. Астындағы шамалар оларға сәйкес келетін молекулалық массалар. Енді x-ті есептеу үшін қайтадан қай реагентті пайдалану керек? Реакциядағы моль сандарына қараймыз. Келесі шаг реагенттердің молын анықтау керек. Ол үшін массасын оның мөріне бөлеміз. Сөйтіп қарасақ, бізде купрум сульфаты 0,25 моль екен, феррум 0,13 моль екен. Көріп тұрғандай, феррум артық алынған. Әрі қарай есептеу кем алынған реагентпен жүреді, яғни 0,25 моль купрум сульфаты мен 0,25 моль феррум әрекеттеседі. Сәйкесінше 0,25 моль купрум пайда болады. Осы моль санын біз граммға айналдырымыз келсе, яғни купрумның атомдық массасына көбейтеміз. 0,25-ті 64 көбейткен кезде 16 грамм шығады. Есептің жауабы 16 грамм. Бұл есепті шығару кезінде оқушылар қандай қате жіберуі мүмкін? Ол мынадай болуы мүмкін. 40 граммға қатысты бір пропорция шығарады, және 16 граммға қатысты бір пропорция шығарады. Сөйтіп екі жауап пайда болады да, 8 варианттың ішінен екі жауапты дұрыс деп белгілейді. Бірақ ол қате. Себебі біз әрбір реагентке қатысты жеке-жеке есептеу жүргізе алмаймыз. Реагенттер екеуі екі реагент берілсе де, екі реагент бір реакция қатысып жатыр ғой. Яғни біз екеуінен бір өнім алып жатырмыз. Сол себепті олардың қайсы кем алынғандығын, қайсы артық алынғандығын ескеруіміз керек. Осыны есте сақтау керек. Тағы да осы тақырыпқа байланысты ұбытының бір мысалы.
массасы 13 грамм мырыш пен массасы 16,5 грамм тұз қышқылының ерітіндісін әрекеттестіргенде бөлінетін сутектің көлемі. Қайтадан, 2 реагент берілген мырыш және тұз қышқылы. Бұл реагенттің қайсы артық, қайсы кем берілгендігін білмейміз. Сол үшін, бірінші алдымен реакциясын жазып алайық. Мырыш тұз қышқылымен әрекеттескен кезде бізге цинк хлориді және сутек бөлінеді. Мырыштың үстіне 13 грамм деп жазамыз, тұз қышқылының үстіне 16,5 грамм деп жазамыз, сутектің үстінде x литр. Себебі бұл есептің шамасы бойынша, астында олардың молекулалық массалары және сутектің молекулалық көлемі. Қайтадан, сутектің x көлемін есептеу үшін біз қай шаманы пайдалану керек екендігін білмейміз. Есепті әрі қарай шығару үшін біз реакцияға қатысып тұрған әрбір заттың моль санын анықтауымыз керек. Реакцияда 1 моль цинк, 2 моль H-хлор, 1 моль цинк хлор 2 және 1 моль H2. Есептің берілгені бойынша екі реагенттің әрбіреуінің зат мөлшерлерін анықтайық. Анықтасақ, бізде цинктің 0,2 моль берілген, H-хлордың 0,45 моль берілген және сутектің моль бізге әлі белгісіз. Қайтадан есептеуді кем алынған реагент арқылы жүргіземіз. 0,2 мольге сәйкес келетін H-хлордың моль шамасы 2 есе жоғары болу керек, яғни 0,4 моль болу керек, ал сутектің шамасы цинкпен бірдей болу керек, яғни цинктің зат мөлшері 0,2 моль болса, сутектің де зат мөлшері 0,2 моль болу керек. Осы жерде сутектің көлемін анықтайтын болсақ, оның зат мөлшерін 22,4-ке көбейтеміз. Сөйтіп бізде шығады 4,48 литр, ол А вариантына сәйкес келеді.